Сәлеметсіздер ме, құрмет көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарына біле отырғыңыз келсе, арнадағы подписасы және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін. Ал ендеше бастадым. Бүгін елімізде күн райы қалай болады? Республика аймағының басым бөлігінде жаңбыр жауады, оңтүстігінде және де оңтүстік шығысында найзағайлы жаңбыр болады деп күтілуде. Солтүстік облыстың түнгі сағаттарында жауын шашын жауады. Қайырлы таң, оқырман. Алдағы 3 тәулікте Қазақстанның басым бөлігінде атлантикалық циклонның әсерінен тұрақсыз ауа райы сақталады. Жауын шашын көктайғақ, батыс және де оңтүстік облыстарда жаңбыр жауады. Кей жерлерінде күн күркірейді. Күндізі 23 қазанда республиканың оңтүстігінде жаңбыр жауады. Таулы аймақтарында жауын шашын 24 қазанда Жетісу облысының таулы аймақтарында қатты жауын шашын жаңбыр қар болады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де видеороликтен барша хабардар болу үшін видеоролик астындағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сау саламатта болыңыз.